Тасқыннан зардап шеккен отбасы балалары лагерге тынығып, көңілді сейілтіп қайтады. Әртүрлі жастағы 46 жеткіншек мамырдың 8 мен 25 аралығында Балдаурен республикалық оқу-сауықтыру орталығында уақыттарын көңілді өткізбек. Бұлар облыс орталығының Есіл және Қызылжар ауданының ұл-қыздары. Сонымен қатар шалақындық 37 бала демалу үшін Алматы облысындағы Қонаев қаласына аттанды. Кішкентай жерлестеріміздің барлығы бүгін кешкілік Петропавл Алматы пойызына отырды. Балдаурен лагері өте танымал және өзінің бағдарламасымен балаларды қызықтыратын орталықтың бірі. Бүгінгі таңда бара жатқан балалар, ол су тасқынан зардап шеккен балалардың, отбасылардың балалары. Бағдарлама бойынша түске дейін олардың сабақтары бар. Әдеттегідей мектептен қалмай білім алады оқушылар. Содан кейін түстен кейін өздерінің бағдарламасы бойынша сауықтыру кештері, тағы да танымал кештер болады. Өздерінің қосымша білімдерін шындап, көптеген шараларға қатысады. Менің ойымша осы лагерде біз уақытымызды өте керемет өткіземін деп ойлаймын. Өте көп дос табамын деп ойлаймын. Балдаурен лагеріне бірінші рет барайын деп тұрмын. Менің ойымша өте жақсы болатын сияқты сол лагерде.